Bugün aviadispetçerlerden halkaralık kasbi merekesi 1961 yılı 20 Kazan'da Niderland astanası Amsterdam'da aviatsiyalık dispetçerler kaumdastığının halkaralık federasyası kurulgan bolatın. Elimdegi mıñdağan aviadispetçerge kününe 5 milyondan asa jolaushu ömirin senip tapsıradı. Bizdiñ tilşilerimiz Kaz Aeronavigatsiya kasporunun oñtüstük şıgıs awe kozgalısın ıymdastıru ortalığına barıp, osı jumıstıñ kırsırımen tanısıp kaytı. Қазақстан Еуразия құрлығындағы ірі мемлекеттің бірі. Сондықтан 2700 шаршы шақырымға созылған әуе кеңістігімізді еуропалық, азиялық, таяу шығыс және батыс елдерінің әуе компаниялары тұрақты пайдаланады. Еліміздің әуе кеңістігі арқылы бір мезетте 90-ға жуық ұшақ ұшады. Ал жолаушылар жүк, әскери ұшақтар мен арнайы рейстерді есептегенде тәулігіне 2,5-нан астам борт Қазақстан аумағын кесіп өтеді. Оның барлығына Қазаэронавигация кәсіпорнының 4 аймақтық орталығындағы 800 диспетчер жөнсілтеп отырады. Олар Алматы, Астана, Ақтөбе және Шымкентте орналасқан. Мысалы, Алматыдағы оңтүстік шығыс орталығы әуедегі қозғалыстың 3-тен 1-ін немесе 600 ұшақты бақылап байланыс орнатып отырады. Бұл орталық әуе кеңістігінің миллионнан аса шаршы шақырымына жауапты. Мұндағылар Алматы халықаралық әуежайынан өзге Талдықорған, Боралда және Шырал әуежайына қызмет көрсетеді. Интенсивность полетов в нашем регионе. Біздің аймақтағы әуе қозғалысының тығыздығы Еуропадағыдай емес. Онда әуежайлар көп, арасы жақын орналасқан. Еуропадағы әуе қозғалысы өте тығыз. Біздегі көрсеткіш аз болғанымен жыл сайын саны артып келеді. Украинаның әуе кеңістігі жабылғандықтан көптеген ұшақтар біздің еліміз арқылы өтіп жатыр. Орталықтағы авиадиспетчерлер үш ауысыммен және бір топта 24 адамнан жұмыс істейді. Бірінші топ әуе кемелерінің қозғалтқышы оталған сәттен 6000 метр биіктікке көтерілгенге дейінгі қимылын бақылап отырады. Екінші топ мамандары 6000 метр биіктіктен асқан ұшақтарды қадағалайды. Рейстердің саны таңғы және кешкі уақытта артады екен. Күтпеген жағдай жиі болып тұрады дейді авиадиспетчерлер. Мысалы, туристік маусым кезінде Стамбул-Токио рейсінде төтенше жағдай орын алыпты. Балқаш көлінің үстінен өтіп бара жатқан ұшақтағы бір жолаушының жағдайы күрт нашарлаған. Кез келген жағдайларға жасалынатын арнайы іс-шаралар қолданылған. Тез аудандық, яғни аэродромдық диспетчерлермен келісу арқылы сол рейсті біз қысқаша маршрутпен Алматы әуежайына қондырып, жедел жәрдем қызметін ұсынып, науқастанған пассажирға өз қызметін көрсеттік. Бұл жағдайдан да күрделі қауіпті сынақтар болып тұрады екен. Сондықтан авиадиспетчерлер сабырмен жылдам шешім қабылдай білуі керек. Негізгі талаптың бірі ағылшын тілін жетік білуі тиіс. 3 жыл сайын шет тілінен тест тапсырып, міндетті медициналық тексеруден өтіп тұрады. Аршын Кемелжан, Кенжамыраев, Хабар 24, Алматыдан.